Иә, сол университетте Қазақстан мен Түркия мемлекеттер бірлесе ашқан. Бірінші, екінші курсты жақсы оқыған студенттер үшінші, төртінші Түркияда жалғастырады. Себебі неге Түркия көптеген грант бөледі бұл жерге, құрметті көпшілік. Сәл өзіңіз көрсеңіз, 6 айға барасыз Түркияға, өзіңіз көрсеңіз 3 айға барасыз, құрметті көпшілік. Міне көрдіңіз ба? Мысалы, біздің бұрынғы орталығымыз өте біздің Түркістанда, Шымкентте жайылып түскенде, көп қабатты үйлер аз жайылып түскен. Мысалы, Варшавада, Польшаның астанасы Варшавада 3 миллион халық тұрады екен. Оның жаңағы аумағы 517 квадрат екен. 517 квадрат екен. Ал Шымкенттің аумағы Варшавадан 2 есе үлкен екен, құрметті көпшілік. Көрдіңіздер ме? Шымкентте 1 миллион 200 мыңдай халық тұрады. Мына Түркістанның да аумағы үлкен. Негізі Европаның көптеген қалаларымен салыстырсаңыз, аумақ жағынан біздің Қазақстан қалалары үлкен негізі. Мына оң жақта анау Түркияның жалауымен, құрметті демалушылар, Қазақстан жалауы қатартық. Мына көрдіңіздер ме? Айналайын полиция ағаларымыз тұр, мынада құрметті көпшілік. Елге қызмет етіп мына жер, құрметті көпшілік, Бекзат Саттархан аты берілген көше. Көрдіңіздер ме? Осы көше. Бекзат Саттархановтың аты берілген. Сиднейде алғаш Олимпиада чемпионы еді Қазақстанның, бірақ өмір ерте үзілді. Артындағы мұрасы ұзын болсын деп Түркістандағы ең ұзын көшені Бекзат Саттархановтың атына берді. Ағылшын ғалымдар зерттеу жасапты. Адамды қай кезде боксқа түсірсе, жақсы бокс жасапты. Аш кезде түсіру керек екен. Аш адам аямай ұрады, құрметті демалушылар. Көрдіңіздер ме? Құдай сіздерді шабуылдатпай тамаққа тарайық. Кіреміз іште, аспаңыз. Іште кіреміз, аспаңыз, отырыңыз. Аспаңыз, қайдыр. Кіреміз, айналып тоқтаймыз, бәріміз бірге. Жаңа Арыстан бапта жүрдік, одан кейін Гаухар ана кесенесіне бардық. Мына құрметті демалушылар, шыққаннан кейін мына жерден сувенир алсаңыз болады, бір сувенирге қосып береді. Сондай мүмкіндігі бар. Бері қарай жүреміз, құрметті олигархтар. Бір сувенир алсаңыз болады. Артқа қарай жүреміз, Диана кафесіне. Шибір асықпайды шибір.